Ассаламу алейкум, әлеумет, эфирде жаңалықтар. Студияда мен Әлібек Шынтемір және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Алдымен аңдатпа. Жамбыл облысында әрі жол апаты болып, бір адам мерт болды. 9 адам түрлі жарақат алған, бірнеше көліктің күлі көк көшті. Апатқа түрткі болған не? Қарулы қақтығыс 112-ші күн. Украина әскері соңғы 2 тәулікте Донбас пен Харьков облыстары аумағында үлкен шығынға ұшырады. Өкінішке қарай біз шығынға ұшырап жатырмыз. Соған қарамастан мықты болуымыз керек. Баламның мүгедек болуына дәрігерлер кінәлі. Жаңа туған сәбиді құлатып алды деген ананың сөзіне дәрігерлер не дейді? Туған балаға гипс салуға болмайды екен. Бұлар менің рұқсатымсыз гипсқа салған, түнімен рентгенге түсірген. Жамбыл облысында ірі жол апаты болып, бір адам мерт болды. Әуелі таңғы сағат 3-тер шамасында Таразға бара жатқан Скания жүк көлігінің тіркемесі өртенген. Арада 40 минут өткен соң оқиға орнынан 600 метр қашықта тоқтап тұрған 10 машинаны DAF жүк көлігі келіп қаққан. Салдарынан 4 автокөлік өртеніп, Toyota Camry-де отырған жолаушы оқиға орнында көз жұмды. Тағы 9 адам түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. 3 адам Тараз қаласы ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жаңа өзеннен 40 шақырым жерде орналасқан өндіріс ошағында өрт шығып, бір адам қаза болды. Өзен Мұнайгаз акционерлік қоғамы аумағында болған апаттың себебі әлі де беймәлім. Оқиға орнына жалпы 12 қызметкер мен 3 техника жұмылдырылған. Мамандар апат орнынан ер адамның денесін тапқан. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының оқиға орнындағы жұмысы барысында С есімді азаматтың мәйіті табылды. Кейіннен оның 1977 жылы туған азамат екені анықталды. Қазір аталған апаттың мән-жайымен себебі анықталып жатыр. Каспий құбыр консорциумы бүгіннен бастап 10 күнге жұмысын тоқтатты. Бұл уақыт аралығында мұнайды жөнелту тек бір айлақ арқылы жүзеге аспақ. Консорциум таратқан ресми ақпарға сәйкес, екі аумақта гидроакустикалық және магниттік нысандар анықталған. Соның салдарынан қазір қосымша сараптама жүргізіліп жатыр. Еске сала кетейік, бұған дейін ауа райының қолайсыздығынан айлақтағы құрылғылар зақымдалып, терминалдар мұнай тиеу тоқтатылған еді. Алматы облысына қарасты Бесағаш ауылында бұзақылар 5 адамды себепсіз соққыға жыққан. Сондай тәртіпсіздіктердің бірі түсіп қалған бейне жазба әлеуметтік желіде кең тарап кеткен еді. Облыстық полиция департамент әзірге бұзақылардың тек 2-ін ұсталып қалғандарына іздеу жарияланғанын хабарлап отыр. Дерекке қатысты бұзақылық бабы бойынша тергеу амалдары басталды. Іс материалдарына сәйкес жәбірленуші 5 жергілікті тұрғын бар. Олардың 2-і түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері видеоны тексеріп, куәгерлерден жауап алып жатыр. Қарағанды облысында 192 келі есірткі тәркіленді. Заңсыз тауар айналымына қатысы бар 3 азамат Жамбыл облысының тұрғыны болып шыққан. Олар өңірде ірі көлемде есірткі тасымалын ұйымдастырды деген күдік келініп отыр. Аталғандардан бөлек күні кеше Алматы мен Таразда да осы қылмыстық топтың 3 адамы ұсталған еді. Ұсталғандардан 6 миллион 435 мың теңге ақша, сонымен қатар 8 қапқа салынған өсімдік заттары алынды. Экспертизаның қорытындысына сәйкес оның салмағы 198 килограмм марихуана есірткі заты екені белгілі болды. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал енді әлем жаңалықтарына ойыссақ, Украина әскері соңғы 2 тәулікте Донбас пен Харьков облыстары аумағында үлкен шығынға ұшырады. Бұл туралы президент Владимир Зеленский мәлімдеп отыр. НАТО-ның хабарлауынша қазір Украинаға әскери техникалар көп мөлшерде қажет. Алайда батыс елдері Киев сұраған қару-жарақтың тек 10% ғана жеткізіп отыр. Екі ел арасында қақтығыс туралы әріптесім Аяулым Көлжігіт тарқатады. Екі ел үшін стратегиялық маңызға ие Северодонецк қаласының 80% Ресей әскерінің бақылауына өтті. Қазір онда 2,5 мыңға жуық украиналық әскер қарсыластарына тойтарыс беруде. Олардың 1/4 бөлігі шетелдік жалдамалы сарбаздар. Одан бөлек 1000-нан аса тұрғын мен 127 бала қоршауда қалған. Бұл туралы Луганск облысының билігі хабарлады. Ал қызу шайқас жалғасып жатқан Донбас пен Харьков аумағында жағдай тіпті ауыр, дейді Украина президенті.
болезнь. Өкінішке қарай біз шығынға ұшырап жатырмыз. Соған қарамастан мықты болуымыз керек. Бұл біздің ел. Донбасты сақтап қалу міндетіміз. Сондықтан тойтарысты доғармай, жаумен күресті жалғастырсақ, оларда жеңіске жету мүмкіндік азаяды. Қиындықтарға қарамастан Украина әскері Донбас аумағында қарсыластарына тойтарыс беруге тырысып бағуда. Бірақ әскери техникалардың жетіспеушілігі жағдайды қиындатқан көрінеді. Қазіргі таңда екі апта бұрын ақш жеткізген ұшқышсыз ұшақтар қолданылып жатыр. Алайда бұл Киевтің батыстан сұраған қару-жарақтарының 10%. Ал Украина билігі Донбастағы айқаста сәтсіздікке ұшырасақ, онда ресейлік әскерге Одесса мен ел астанасына жол ашылады деп алаңдап отыр. Да, нам нужна такая техника. Бізге жаңа техникалар қажет. Өйткені қарсыластарымызда ұшу қашықтығы біздікінен жоғары қару-жарақтар бар. Қазір Киев билігі 1000-ға жуық артиллериялық қару мен 200 ракета жүйесіне, 500 танкке және броньды көліктерге мұқтаж. Алайда бір уақытта көп мөлшерде ауыр техникаларды жеткізу мүмкін емес. Сондықтан украиналық әскерлер істен шыққан қару-жарақтар мен құралдарды қайта жөндеп қолдануға мәжбүр. Ал Ресейдің қорғаныс министрлігі қарсыластарын тұтқынға алуда бірқатар келеңсіздіктер орын алды дейді. Шамамен түнгі сағат 10-да қарсыластарымыз ақ жалау ұстап ресейлік тарапқа берілуге тырысты. Сол уақытта бекетке жеткен украиналық әскерилер өздерінің 54-ші бригада құрамына шабуыл жасап, арт жағынан оқ атты. Атыс салдарынан 32 украиналық сарбаз қаза тапты. Осылай Киев билігі өз әскерінің кері шегінуіне тосқауыл қойып, жазалауға тырысты. Жалпы екі ел арасында қақтығыс басталғалы Украинаның экономикалық секторы айтарлықтай зардап шекті. Елдің ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша егіс алқаптарының 1/4 бөлігін жоғалтқан. Бұл ретте ақш президенті Джо Байден Украинаның шекарасына уақытша элеватор салынатынын мәлімдеді. Бұл астықты шетелдерге экспорттауға және әлемдік азық-түлік дағдарысын шешуге көмектеспек. Аяулым Көлжігіт, Рамазан Өмен, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстанда дәрілік өсімдіктерді пайдалану заңмен реттелмеген. Бұл шикізат қорларының сарқылуына әкелуі мүмкін. Бүгін мәжіліс депутаттары өсімдіктер әлеміне қатысты заң жобасын талқылады. Республиканың өсімдіктер әлемінде ағаш, бұта және шөптесін өсімдіктердің 6000-нан астам түрі бар. Оның ішінде 1,5 000-ға жуық түрі дәрілік өсімдіктер екен. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешевтің айтуынша, дәрілік өсімдіктерді жинау көлемінің өсуіне сыртқы нарықтардағы сұраныстың арту ұқпал еткен. Кедендік статистика деректері бойынша қазақстандық мия тамыры негізінен Қытай, Түркия және ақш нарықтарында жоғары сұранысқа ие екен. Қазақстан экспортталатын дәрілік өсімдіктердің тізіміне 14 түрі кіреді. Бұл мия, фирула, цистанхи, Туркестан сабын тамыры және басқалары. Мысалы, Қытайға 2018 жылдың бастап 21 жылға дейін 32,7 мың тонна мия тамыры экспортталды. Бұл жалпы ботаника және фитоинтродукция институты ұсынған мия тамырын нақты өнерлер бойынша дайындау көлемінен едәуір асып түседі. Сонымен қатар экология, геология және табиғи ресурстар министрі күрт көбейген киіктердің санын қалай кемітетіндерін айтты. Оның сөзінше, киелі жануарды атуға рұқсат берілуі мүмкін. Мы будем принимать решение по регулированию численности. Егер біздің ғалымдар киік санын реттеуге рұқсат беретін болса, қазір жұмыс тобымен бүкіл сұрақтарды қарастырып жатырмыз. Оларды ату жолымен де азайтуымыз мүмкін. Негізгі мәселе Батыс Қазақстан облысы бойынша байқалып отыр. Өйткені киіктер қазір ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің егістіктеріне шығып жатыр. Бүгінгі таңда олардың саны 1,318,000-ға жетті. Біз популяцияны сақтап қалдық. Баламның мүгедек болуына дәрігерлер кінәлі. Қонаев қаласының тұрғыны Сәуле Төлебаева осылай деп арнамызға хабарласты. Айтуынша, акушерлер босандыру кезінде баланың жамбас сүйегін сындырып алған. Сап-сау баламды ауру қылып деген ана енді көпшіліктен көмек сұрап отыр. Ал бұған қатысты дәрігерлер не дейді? Тақырыпты Ұлағат Арғын жалғастырады. 10 айлық Альтайр Кәрібек Төлебаевтар әулетінің кенжесі. Бүлдіршін дүниеге келіп, көз ашқалы бері бірнеше ауыр ота мен түрлі ем жасалған. Анасының айтуынша жамбас сүйегі сынған шақалаққа гипс салып тастаған. Салдарынан баланың жағдайы күрт нашарлап, басына қан құйылған, көру қабілеті нашарлаған дейді. Қазіргі туған балаға гипс салуға болмайды екен. Бұлар менің рұқсатымсыз гипсқа салған, түнімен рентгенге түсірген. А мен оны бірақ ертеңсін сағат 10-да біліп отырмын.
и жанағы гипсті шешіп, баланың аяғына лангет жаса қой, вытяжкамен біз 14 күн больницада жаттық. Мән-жайдың анығын білмек болып, түсірілім тобымызбен ауруханаға бардық. Бұған дейін бұл іске қатысты тәуелсіз сарапшылардың қатысуымен тексеру жүргізілген. Дәрігерлер анасының айтқандарын жоққа шығарып отыр. Бала ауыр жағдайда дүниеге келді. Жамбас сүйегі сынғаны белгілі болғаннан кейін бірден рентгенге түсірумен қажетті ем-дом шаралары көрсетілді. Қазір Әлтайыр біздің толық бақылауымызда. Ал дүниеге келген кезде оны дәрігерлер құлатып алды дегенге пікір білдіре алмаймын. Оның нақты қалай болғаны белгісіз. Бүлдіршінге екі ай бұрын Түркияда күрделі ота жасалыпты. Түрлі қорлар мен қайырымдылық топтардың көмегімен жиналған қаржы есебінен емделіп келдік дейді анасы. Десе де қазір балаға ерекше күтім қажет. Оңалту орталығы мен массаж курсына ұдайы бару керек екен. Көп балалы ана мұның бәрі қаржы жағынан аса ауыр екенін айтады. Сол себепті Сәуле Төлебаева жаны жомарт жандардан көмек сұрайды. Ұлағат арғын Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы, Алматы облысынан. Алматыда жас архившілердің 5-ші халықаралық жазғы мектебі басталды. Іс-шара Қазақстан Республикасы Президент архивінің базасы негізінде өткізіліп жатыр. Оған Әзербайжан, Ресей мен Армения және көршілес мемлекеттердің 300-ден аса жас мұрағатшылары қатысады. Бағдарламаға сәйкес шеберлік сабақтары 17-ші маусымға дейін жалғасын таппақ. Шараның мақсаты осы архив саласындағы жас мамандардың біліктілігін арттыру. Олардың нау жаңа заманауи технологиялар мен архив ісі саласындағы жаңа әдістермен танысу және халықаралық қатынастарды дамыту болып табылады. Ал енді мәдениет жаңалықтарына ойыссақ. Алматыда Еңліккүл 2022 театр өнерінің кәсіби сыйлығын рәсімде өтті. Алатау дәстүрлі өнер театрында болған республикалық деңгейдегі салтанатты кешке театр майталмандары қатысты. Олар жыл актері, жыл актрисасы, жыл режиссері сынды 14 түрлі номинация бойынша сынға түскен. Айта кетей, Қазақстан театр қайраткерлер одағы ұйымдастырған марапаттау кеші осымен 7-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Қазір қатты толқып тұрмын. Шынымен де мен күткен жоқпын. Менің жаңағы екі актерда керемет актерлар сахнада көріп жүрмін олардың ойындарын. Оларға да келешекте табыс тілеймін, жеңістер тілеймін. Ерінбей сахнада тер төгіп жұмыс істесеңдер, міндетті түрде оның ар жағында осындай сый-сияпат күтіп тұрады. Алматының Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясында ғасырлар сазатты концерт өтті. Ұлттық аспаптар ансамблі сүйемелдеген бағдарламаның репертуары халық әндерімен белгілі композиторлардың шығармаларынан құралған. Күні аспаптарды насихаттауды мақсат еткен музыкалық кеште ансамбльден бөлек еліміздің танымал әншілері де өнер көрсетті. Айта кетейік, концертті Сазген сазы фольклорно-этнографиялық ансамблі ұйымдастырған. Концерттік программамызға Қазақтың көнеден келе жатқан нарғобызы, шіңкілдегі, жетігені, бұдан басқа біздің кең байтақ Қазақстанымыздың оңтүстігінен, солтүстігінен, шығысынан, батысқа дейін әр өңірдің ерекшелік музыкасы бар, ерекшелік ән мектебі бар. Сол барлық өңірдің әнінде, күйінде музыкасын біз қамтыдық. Құрметті көрермен, бізге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмам. Кешкі жаңалықтарда кездескенше.